Arma uranı alash keregesi ağaş kadırlı körermen. Abay arnasında köşpendiler alemi. Kazak pen tabiğat egiz uğum. Dalada köşüp konup jürüp, er şöptün, er daraktın kadırın bilgen, ağaştan tüyün tüygen, biz kazak deydin halkız. Менің атым Уайли Уилкинс. Америка Құрама Штатынанмын. Вашингтонда туып өстім. Жасым 28-де. Алматыдағы ірі тіл үйрету орталығында 2 жыл болды жұмыс істеймін. Ағылшын тілінің маманымын. Мына өте тереңде қашалған суреттердің бірі. Мына жартас беттерінен көріп аласыздар. So I've come here to Tom Gully to the petrol. Мен бұл жерге біраз уақыттан бері келмекші болып жиналғанмын. Бірақ сәті түспей жүрген. Шынымен мені көшпенділер тарихы қызықтырады. Басында жұмыс бабымен ыңғайын таппай жүрдім. Сосын карантин басталып кетті. Содан аяқ астынан сіздердің жобаға тап болдым. Мына жерде жылқы бейнелері İng tamasha salınganı jılqı. Jılqı binesi tamasha salıngan. Bırak ökünüşke oray, mına tas üzülüp düşken joğardan jılqı tönkerilip qalğan. Жартас бейнесіндегі қола дәуірі кезеңінде салынған жылқы, атты адам. Әйел адамның өмірге сәби алып келіп жатқандығы. Қолы, басы, денесі, аяғы и балашығы бар. Oh, it's a baby. This is a woman gives a birth for a baby. Oh, does she have two heads? No, it's a head. Oh, okay. Ол заманда қола дәуір кезеңінде адамдар өмірдің жалғастығын білген. Бүгінгі күн өтеді, ертеңгі күн келеді деген сияқты оғымен осы бейнені салып берген. Аллаңызда таңбалы шатқалының су арнасы бұл өзен. Таңбалы өзен деп аталған, өкінішке орай жаз айында бұл жерде су өте аз. Ал сол заманның өзінде, яғни қола дәуір кейінгі кезеңдерде бұл жерде үлкен су арнасы болған екен. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. How are you? Ал, жақсы, қош келдіңіздер Қазақстанға. Қалай, таңбалы тас ұнады ма? Классно. Very good. Very good. Менің есімім Ерке болам. My name is Wiley, but I have a local name, Wiley Han. Адриана. Nice to meet you. Өте қуаныштымын. Ал олай болса, құрметті меймандар, жүріңіздер. Біздің бай тарихпен танысуды жалғастырамыз. Ассаламу алейкум, қолдарыңыз қуатты болсын. Уа алейкум ассалам. Шеберлеріміздің қол өнер туындысына көз жүгіртіп қарайық. Енді бұл жерде Дәулет ағамнан артық білетін ешкім жоқ. Дәулет ағамда Құран дер туралы, мына жерде мына аша май тұр иә, ыңыршақ тұр, осылар туралы бір ауызына меймандарымызға түсіндіре кетсеңіз. Ну енді
Атамыз қазақ ерте заманнан қолөнермен айналысқан халық қой. Жалпы мынау ағаш өнімі, ағаш жалпы көшпенділер өмірінде өте маңызды бір рөл атқарған. Дәулет аға мынау қазақта жақсы сөз бар ғой, өзіңіз білесіз. Алтын ерің атқа батса, алтынын алда ердің өзін отқа жақ. Отқа жақ. Өте дұрыс айтасыз. Енді ол бұл жерде жалпы шебер адамның шеберлігіне байланысты, шеберлігіне сын болып тұр ғой бұл. Жалпы енді қазақ халқы мына атқа ерте қонғандықтан осы ер тұрманын, ыдыс аяғын, қару жарағы бәрі ағаштан жасалғандықтан осы мынау шебер енді Қазақстанның әртүрлі өңірінде әртүрлі қылып жасаған. Мынау мен қолыма ұстап отқан бұны үйшінер деп қояды. Мынау осы Алматы төңірегіндегі, Алматы облысының Жетісу жеріндегі қазақ шеберлері осындай қылып жасайтын болған. Бұл ердің енді түрі көп. Қалай едіңіз дей ме? Бұны енді арнайы бұрынғы шеберлер мор деген нәрсе болған. Мор дегеніміз жаңағы малдың қиынан арнайы мор жасақ қояды. Жаңағы малдың қиы өзі буланады ғой. Иә. Соған тал теректерді салып қояды. Сол кезде буланып жаңағы ағасы өзі жұмсарады. Соған бір күн, екі күн енді ауа райының ыңғайына қарай салып қояды да, оны бақылап отырады шеберлер. Сол иіле бастаған кезде жаңағы арнайы қалыпқа салып қойып қояды. Сол кезде ол иіліп өзі осындай қалыпты алып қалады осында. Мор дегеніміз әлгі малдың тезегін жинап қойғаннан кейін әлгі іші көгеріп дымқылдады. Біз қазір мынау тыңайтқыш ретінде пайдаланып жүрген. Өте дұрыс айтасыз. Ал енді мынау сол Құрандердің түсіндегі мынау біздің ашамай ғой. Иә. Иә, осы туралы түсіндіре кетіңізші. Мынау қолға алайын. Иә. Көшпендінің кішкентай баласы ат жалын тартқанынан бастап, өзінің ері өзінің аты болады бәсіресі дегенде. Мынау жалпы енді қазақ баласы 3 жастан бастап атқа қонады ғой. Атқа отырғызады, оны жаңағы сүндет дейді. Ашамай деп аталады бұл кішкентай балалар отырғызатын. Бұл жаңа баланы сүндет дегеннен бастап, сүндетке отырғызғаннан бастап оны ер жетті деп есептеген. Мына кішкентай 3 жасар баланы ол үзеңгі болмайды, бұда мынандай қоржын болады. Аяғын ұшыра салып қояды. Маған аяғын салады. Содан соң кішкентай баланың енді белі жіңішке болады. Мына мен жырықты байқап тұрған шығарсыздар. Осыдан баланы отырғызады, екі таяқ өткізіп қояды мына жерде. Сонда бала жан жағына құламайды. Мына жерде күн суықта аяғы жылы жүреді, күн ыстықта аяғы салқын жүреді мынандай қоржын. Бала өзі күні кешке дейін осының үстінен жүре береді. Сонда 3 жастан 5 жастан бастап ата бабаларымыз баласын осындай ашамайға отырғызатын болған. Үзеңгі болмайды, бұда осындай қоржын болады. Бұны жаңағы анау ашамай десек, мынаны ыңыршақ дейді. Иә. Бұны көбінесе жаңағы өгізге жүк артады ғой. Үйеге. Жалпы бұны ер тоқымның атасы деп айтсақ болады. Малға жүк артқан кезде малдың арқасына батпау үшін, қажамас үшін осындай нәрселер пайдаланған. Шынар деген ағаштың түрі бар. Шынар деген ағашта тауда, таулы, тасты жерде өсетін ағаш. Осы шынар ағашы қасиетті, берік, діні қатты ағаш болып саналғандықтан әрі шынар ағашы суда шірмейтін болған. Шынар ағашын шығыр жасауға пайдаланған. Шығыр ол егістік алқаптарда арықтың бойларында құрылған, өзендерге құрылған, сол шығырымен су көтеру арқылы егістікті суғарған. Шығыр ылғи қозғалысқа түсіп тұрады. Бір шығырға 50-60 шелекке дейін орнатылады да, шығырды түйенің, аттың өгіздің көмегіменен қозғалысқа келтіреді. Сонда ылғи шығыр қозғалысқа келіп тұрған кезеңде ол сынбайтын мықты ағаштан болу керек. Ал енді шығырды құратындар, шығырдың бөліктері жасайтын ол ағаш ұсталары. Осы ағашшылар шығырды құрар кезеңде әлі шынар деп аталатын мифтік тұлғаға сыйынған. Шығырдың шын атасы әлі шынар деген сөз бар. Өздеріңіз байқағандай, қазақтың кез келген тұрмыстық заттарының барлығы ағаштан жасалған. Оның ішінде жаңағы қарағай, емен, арша, өсіп жатқан ағаштың бәрінен керекті заттарды жасай білген ғой. Бұл біздің бабаларымыздың қол өнерінің сол кезде мықты дамығанын білеміз. Жалпы енді қазақ шеберлері мысалы ыдыс аяққа жаңағы қарағай, шырша сияқты ағаштарды пайдаланбаған. Себебі оның дәмі шығып кетеді да тамаққа. Оның құрамында жаңағы шәйірі болады. Сол сияқты қару жарақты да мықты емен, қайың, қарағаш сияқты ағаштардан қару жарақты сондай сынбайтын берік
ağaçların kuramından jasaytın boğan. Bos moyun şoqpardan bastap tanıstırıp ötsek ağay. Мына жалпы енді жалпы мына бос мойын деген қаруымыз байқап отырғандарыңыздай, сабы өте берік ағаштан жасалған. Ал енді мынау қалған бұйымдардың бәрі металдан жасалған. Бұл сабы берік болмай, мысалы, ұрыс кезінде сынып кететін болса, онда қару иесі жеңіліске ұшырайды. Сондықтан бұл сынбау керек, өте мықты, берік, әрі ұстаған иесіне ыңғайлы болу керек. Then there's also the Kazakh nunchucks. Америкада да бұларға ұқсайтын қару түрлері кездеседі. Олардың да сабы ағаштан да, төменгі жақтары осылай ауыр темірден немесе шынжырдан жасалады. Оны көбіне жастар төбелестерде пайдаланады. And then they had one that was just for beating people when they were. Мына жерге тұрсам болады ма? Мына жерге? Енді бұл бос мойын шоқпар. Менің тарихтан оқуым бойынша мынау Дулаттан шыққан Бөлек Батыр дейтін батыр атамыз жекпе-жекте көп пайдаланған екен. Thank you. Сол сияқты мынау келес қаруымыздың аты сылқетер деп аталады. Бұл да енді бұл ауыл арасындағы ұрыс керістер болады ғой. Сондайда ауылдың балалары ұстап жүріп, барымтаға барғанда, болмаса бір қыз алып қашуға барғанда бір қуғыншылар болған кезде ақырын ғана бұл жаңағы өзінің қарсыласын қатты жарақаттамайды, бірақ аттан құлатып кететін жағдайға жеткізетін осындай қару түрі. Бұны жаңа ерте кезде мына атта отырған адам тізесінен тобығынан ғана ұрып аттан құлатып кететін сондай ғана қару түрі. Бұл енді қатты бір адамға жарақат бермейді. Ол кезде енді ол кездегі жауынгердің бәрі саптама етік киеді ғой. Ол тізеден ұрғанда да қатты бір ағаш па? Бірақ енді оңдырмайды ғой енді. Ағаштың ана безі деген болады. Қатты жері болады. Қатты жері. Қайыңның безі. Содан жасалған. Содан соң мынау екі қаруды байқасаңыз, бір-біріне ұқсас, бірақ бұның атаулары екі түрлі. Мысалы, мынаны сойыл десе, мынаны шоқпар дейді. Бұның бәрі енді жаңағыдай мал бағып жүргенде, жай күнделік тұрмыста да бұл қанжыға да байланып жүретін. Қасқыр кейде мысалы шабады, қасқырдың тұмсығынан бұрып, қасқыр алған кездерде болған мынаны сойыл дейді, жеңілдеу түрі. Сойыл. Серейтіп кете бересің. Ұстап көрсеңіз болады мінекей. Мынау шоқпар, мынау да шоқпардың бір түрі. Андағы шоқпардың... Шоқпар. Бұл енді нағыз жауды қуататын шоқпар. Ана ағаш емшектері тұр ғой. Соның орнына металл да салатын болған. А мынау жай емшексіз шоқпар. Нағыз безі әдемі келген екен мына жерге, иә? Сондай безі, бұтағы болған жер өте мықты болады ағаш. Сынбайды. Оны кейде мысалы шеберлер арамен де, балтамен де шаба алмайтын жағдайлар кездеседі енді. Ал енді мынау бізде адалбақан деп аталады, аға. Жалпы мына қазақ баласы, қазақ тік айдалада тік тұрған ағаш, жалғыз ағаш, соның бәрі бір өзінің философиялық мәні болады. Мына адалбақан да сол бір жаңағы көктөбенің ортасында тұрған бір бәйтерек сияқты өзінің бір мәні болады. Оған мына адалбақанға негізінен мынандай үш нелінеді, мынандай ілгіштер. Ілгіштері. Сол үш ілгіш оның өзінің функциялары болады. Оған жаңағы астыңғы жағы ілгішіне қару жарақ, белбеу ілінеді. Ортасындағы ілгішке сырт киім, тон, ішік, ал жоғарғы ілгішке бас киім. Ол мысалы келген қонақты сіздің киім білгеніңізді байқап тұрады. Егер де мысалы бас киімді мына жерге іліп қойсаңыз ортасына, ол қонақты сыйламағандық. Соның бәрін байқап қазақ мән беріп отырған ғой. Бұл енді адалбақан төсекте, төсектің жан жағында, кіреберісте, оң жақтарда сол жерлері тұратын болған. Ал енді мынау төсек туралы айта кетсек аға.
Жалпы екі басы қайқы. Жалпы енді біздің халқымыз осындай төсекте өзінің ғұмырын өткізген ғой, жарты ғұмырын. Я ұйықтаған кезде осындай төсекке жататын болған, әсіресе мынау етке қымызға тойып алған кезде мына төсектің екі басын байқасаңыз, көтеріңкі, иә? Мына адам жалпы енді қазіргі медицинада да ол дәлелденіп жатқан деректер бар негізі. Мына адам демалған кезде жаңағы аяғы мен басы бір деңгейде болу керек та. Сол кезде жаңағы ас қорытуға, бұл адамның қан айналымы дұрыс болуына өзінің әсер етеді, септігін тигізеді. Жатып көріңіз бірінші. Wife, bring me comics. Тыныш отырыңдар. Біздің еркектер екі сөйлетпейді. Ай, бәрекелді. Ал енді біздің мейманымыз қымызын ішіп болғанша. Иә. Ас болсын, ас болсын. Holding cups? Holding cups. Кесе ұстайтын зат па дейді? Аха. Жалпы енді мынау қазақ даласында ертеде абақты деген нәрсе болмаған. Өзінің қылмыс жасаған адамдарын, ауыр қылмыс жасаған адамдарды әсіресе мынау дала заңы бойынша, дала заңы бойынша жазаға тартатын болған. Адам мойны қысылатын болған, мынау екі қолын қысып, иә. Бірнеше күнге жаңағы су бермей, ас бермей, ыстық күнде, салқын түнде далаға қалдыратын болған. Қалдыратын болған осы. Мынау ашылады. They put it on the head and hands and left him on the outside without any water. Салып көрсетеміз бе? Иә. Егер қаласаң кигізек. One or two? Two, but two. Two. Oh, I see. Yeah. Oh, this is gonna suck. Аха. Аха. Бұның аяққа салатын да болады, енді ол әзірге болмай тұр. Осы басы мен қолына ие болсаңыздар да жетер енді. How are you, Уалихан? Жазаға тартылғандарға кигізетін ағаш қамыт өте ауыр екен. Иә, оны шешкеннен кейін де біраз уақыт мойнымда тұрғандай ауырлық сезініп жүрдім. Қазақ жеріндегі сәулет ескерткіштерінде Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің күмбезді аркасында, оңтүстік Қазақстан облысында Қарашаш ана мазарында, Ұлытаудағы Домбауыл кесенесінде, Алаша хан мазарында, Ақтөбе облысындағы Абат Байтақ кесенесінің күмбезді бөлігінің көтерілген тұсында ағаштар бар, ағаш діндері бар. Яғни бұл осы ағаш діндері кесененің негізгі қабырғасы бітіп, күмбезді бөлігінің басталасының тұсында бұл кесенеге беріктік беру үшін. Және де кесененің тік қабырғасының бітіп, күмбезді қабырға жалғасатын кезінде осы ағаштан, ағаштың бұтақтарын қышпен қосып өріп жіберуінде үлкен бір технология жатыр деп айтсақ болады. Дәулет ағаңды өзіңіз білесіз, біз ыдыс аяғы мен ошағын қастерлеген халықпыз. Баяғыда өзіңіз білесіз, осындай көршілерден ыдыс аяқ табағын алғанда апаларымыз, аналарымыз солардың ырысы кемімесін деп табағын қайтарғанда ішіне бауырсақ, кәмпит жаңағы салып беріп жататын, құрт майын салып беріп жататын. Енді біз қазір сол аналарымыздың әлеміне келіп тұрмыз ғой мына жерде. Сондықтан осы мына екі ыдыстың өзінің
тарихи сонау бир жок дегенде бир гасырдай убакты бар. Енді бұл жаңағы ас салатын астау дейді бұны. Иә. What's this thing? Бұны бұл деген кәдімгі тал деген өсімдік болады, ағаштың түрі. Соның бұтағынан жасалған кепсер дейді. Бұл деген жаңағы қазаннан еттің нанын сүзіп алу үшін, етті сүзіп алу үшін, болмаса бауырсақ. Сондай қазаннан кез келген асты сүзіп алу үшін арналған кепсер деген. Мынаны ма? Бұл біздің көбі ғой. Иә. Бұл да енді біздің менің шәкірттерімнің дайындап жатқан көбісі. Бұл да әлі жасалу барысында. Негізінде жаңа қымыз іштіңіздер ғой. Сол қымыз осының ішіне жаңағы аштығы құйылады да, үстінен саумал құйылып, осының ішінде жаңағы қымыз деген әрдайым жаңағы қозғалыс үстінде болу керек. Осының ішінде жаңағы пісілетін болған. Мынаны кергел сап дейді. Бұған жаңағы бидай жүгеріні қуырып, осыған талқандап ұрып. Мынаны кел сап дейді, мынаны кел дейді. Осының ішінде бүйтіп талқандап ұрып, ұнтақтап, оны жаңағы неше түрлі ұлттық тағамдар жасайтын болған. Мынау тағы бір жиһазымыздың түрі асадал деп аталады. Иә. Бұның ішінде жаңағы киіз үйде тұратын жиһаз түрі, бұның ішінде жаңағы құрт, бауырсақ, жент сияқты ат айтып тұрғандай ас таза тұру үшін жаңағы енді киіз үй далада тұрғандықтан неше түрлі құмырсқа, шегіртке кіріп кетпес үшін осындай жиһаз түрі болған. Ауыр ма? Көтеріп көрейік. Дәулет аға, мынау астауымыз туралы көп айтылмай кетті. Негізінде осы астаумен қазақтың сән салтанатына бір тікелей қатысы бар ыдыс қой бұл. Әрине. Кезінде үлкен астойларда осы астаудан тағы да екі есе үлкенін алып бабаларымыз атпен тартқан ғой. Екі жігіт екі жағынан ұстап. Екі жігіт екі жағынан ұстап алып, не болмаса бір жігіт осылай ұстап, кіл жорғаны мініп ап деп жаңағы Абай жолында жазылады емес пе? Сол астауымыз осы. Мынаның бәрі толған ет. Көз алдыңызға елесе. Қазығарта дейсің. Қазығарта жалжая сыйлы қонаққа өзінің кәделі мүшесімен апарып беріп отыратын болған. Дәулет аға, енді біздің аналарымыздың ас үйіндегі қолданыста керемет өнімдермен таныстырдық, бұйымдарымызбен. Енді қазақ бар жерде ән мен күй, әзіл сықақ қатар жүрген. Біздің енді бай төл өнеріміздің кішкене бір шетінен бір пұшпағын таныстырып өтейік. Ол да сіздердің қолдарыңыздан шыққан бұйымдармен, аспаптармен біздің бай өнеріміз көркемделіп тұр. Олай болса, меймандар, мархабат. Иә, алда қарай жүрек. Ал қарағай ағашынан, мына емен ағашынан діндерінен сұрыптар кесіп, құдықты шегендеуге пайдаланған, оны ағаш сұрыптау дейді. Құдықтың қабырғасын, құдықтың қабырғасын құламас үшін, құдықтың қабырғасын бекіту үшін қазақ жерінің батыс өңірінде, солтүстік батыс өңірінде қарағай, емен ағаштарынан құдықты сұрыптаған. Сондай ақ құдықтың қақпақтары да ағаштан жасалған. Құдықтың қақпақтары, себебі ағаш ол ауаны өткізіп тұрған, құдық суының тазалығын, оның ішінде ауаның алмасуын қамтамасыз еткен. Даңғара ұрып жауын үркіткен, дауылпазбен құс аулаған қазақпыз. Бізде аспаптың киесі домбыраның өзі бірнеше ағаштың түрінен жасалады. Күй тартатын домбыра бір бөлек, ән айтатын домбыра бір бөлек. Солай емес пе, Дәулет аға? Өте дұрыс айтасың. Ертедегі қазақ шеберлері саз аспаптарын жасаған кезде ағаштың құрылысына, беріктігіне, оның дауыс ырғақ шығару мәнін бәрін қасиетіне жетік білген, соған мән беріп, сондай ағаштардан жасайтын болған. Соның ең көнесі, ең тарихы мол Асан Қайғы атамыз ұстаған қобыз. Бұл қобыз өте ескі қобыз. Бұның тағы да бір ерекшелігі, былай қарасаңыз, мынау өгіздің басының формасын береді. Бұның енді өзінің мәні бар. Мына ерте кезде өте қасиетті санайтын себебі мына өгіздің басы мына Көктөбеде тұрған бәйтерек. Сондай бір бұның суретінің өзіне, пішінінің өзіне сондай бір мән беретін
сондай мәніне де өте жоғары музыка аспабының бірі. Мына домбыра не деген домбыраға бізде? Бұны шіңкілдек дейді. Шіңкілдек домбыра. Бұл кішкентай балалардың жаңағы. Кішкентай балаларға. А, бәрі келді, мә. Мынаны сіз ұстаңыз. Иә. Әу демейтін қазақ жоқ дейді. Бүгін меймандарымызбен қосылып, меймандарымыздан қонақ кәде сұрап отырмыз. Олар енді біздің аспапты білмейтін болғаннан кейін бір жағынан көмектесек деп отырмыз. Қарап отырсақ, мына жерде кішігірім оркестр жиналып қалды. Олай болса кеттік пе? Ал. Жарайсыңдар, рахмет. What's this? This is a surprise. Yeah. You see, this is a... Бұл аспаптың аты ортеке деп аталады. Ерте кезде енді қазақ баласында мына кукла театрының бастамасы осыдан басталған деп жорамалдаймыз. Балашағаны қызықтыру үшін үлкен кісілер жаңағы домбырасын алып алып осындай ортекені балашағаны қызық болу үшін өсіп шертіп беретін болған. Әне едім. Well, clearly the most interesting thing was the dancing. Музыкалық аспаптардың арасында маған қатты ұнағаны ортеке болды. Оның билегені керемет. Ағаштан соншалықты әдемі қимыл жасайтын құрал жасау үшін шебердің шебері болу керек шығар. I don't know, actually looks like it's dancing. That was pretty interesting. Ай, бәрі келді. Бәрі келді, достым. Сондай ақ ағаштан қайық жасады. Оны да шегесі жасады. Шегесі қалай жасады? Ағаштың діндерінің қабырғасын ойып тесіктер жасап, екінші қабырғасын ойып тағы да тесіктер жасап, екі ағаштың дінін ағаш шеге арқылы бекіткен. Ағаштан қысқа-қысқа ағаш шегелер дайындаған кезеңде, дайындағанда, сонда ана екі ойыққа ағаш шегені кигізіп, соған кіріктірген. Кіріктірген кезеңде, суға салған кезеңде ағаш өзінен өзі ісінеді да, тас болып бекіп қалады ағаш. Сонда шегесіз дайындау деп отырғанымыз сол. Қазақ жерінде Жаркенттегі мешітті білесіздер. Ол шегесіз құрастырылған мешіт. Шегесіз қалай құрастырады? Ағаш шеге арқылы құрастырады. Сонда шеге де ағаштан болады. Таңбалыдағы әсерімді мен сіздерге сөзбен айтып жеткіз алмаспын. Таңбалының энергетикасын сезіну үшін сол жерге бару керек. Маған ол жердің кіндігі сияқты көрінді. Басқа әлемге сүңгіп кеткендей болдым. Бәрі тылсым әр жұмбақ. Қазіргі таңда бұл өңірде кездеспейді, бірақ дей тұрғанмен де қола дәуір кезеңінде адамдардың көруі әбден мүмкін. Яғни ол кезде адам көрген бейнені тасқа салған. Соның бірі бұғы бейнесі. Көптен бері мағынасы бар жақсы бір тату жасатқым келіп жүрген. Бірақ нақты қандай сурет болу керек екендігіне тоқтала алмағам. Сол ойымның шешімін бүгін таңбалыны аралағанда таптым. Мен өз денеме осы жердегі петроглифтің бірін салдыратын шығарым. Бұл керемет саяхат болды. Бұл күн мен үшін ұмытылмас күннің бірі. Өйткені мен тарихтың жаңа беттерін парақтап тұрып, бірінен кейін бірін аштым. Бұл өте тамаша күн болды. Атам қазақ қартын бәйтерекке, сұлу қызын қайың талға теңеген. Аллаға шүкір, қазірдің өзінде он саусағынан өнер тамған шеберлеріміз аз емес. Олай болса, ұлттық өнерімізді
жалғастыра берейік. Тамырыңнан ажырама, тарлан қазақ. Аман болыңыздар ағайын. Ал, меймандарым жүріңіздер, қымыз ішейік.